من الأمور التي جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم الاجتماع وعدم الافتراق. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonumen kelgen ulu nerselerdin biri ol birigu. Jani birlikte bulu jani ne bolmau jan jaqqa taralmau. La bud nejtami' wa la naftariq. Nejtami' kama ejtama'a an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem wa as-sahaba radhiyallahu alayhim. Yani biz musulmandar mindetti turde biriguwimiz kerek. Biraq biz bölinbeuwimiz kerek. Al-an nejtami' ala ibadati rabb wahid subhanahu wa ta'ala. Kazir biz жалғыз Раббымызға ғана құлшылық етуге біргеміз. Наттаби наби واحد عليه الصلاه والسلام. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға ілесуге біргеміз. Шариа واحده. Бір шариғатқа біргеміз. Китаб واحد القرآن. Бір кітапқа біргеміз Құран. Қибла واحده. Қыбламыз бір. Олда умма واحده. Бір үмметіміз бір. Лабуд ан такуна ал-умма кал-жасад ал-واحد. Міндетті түрде үммет бір дене сияқты болу керек. لا فرق بين عربي وغير عربي إلا بالتقوى. Және араб пен араб еместің айырмашылығы тек тақуалықта ғана болуы мүмкін. نعم فواجب على الأمة أن تجتمع كما أمر الله سبحانه وتعالى وأمر النبي صلى الله عليه وسلم ولا نفترق. Және үммет Аллах тағала бізге бұйырғандай және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямдай бұйырғандай біз бірігуіміз керек және біз бөлінбеуіміз керек. وهناك بعض الأمور التي اختلف فيها الصحابة والسلف الصالح هذه لا تؤدي إلى الشحناء والبغضاء والنزاع والتفرق. Және кейбір мәселелер бар, тіпті оларда сахабалардың өзі де не болған келіспеушілікте болған. Бірақ бұның барлығы ешқашан бірін-бірі жек көруге, бірін-біріне душпандық жасауға немесе бір-бірімен жауласуға алып келмеу керек.